Қазақстанның үкметтік делегациясы Дүниежүзілік банкпен халықаралық валюта қорының жыл сайынғы бас қосуына қатысқанын айтқан болатынбыз. Форумның бас тақырыбы «Бір белдеу, бір жол» ғаламдық бастамасына арналды. Вашингтонда өткен форумнан кейін Дүниежүзілік банктың Қазақстандағы тұрақты өкілі Ато Браун біздің елді стратегиялық әріптес санайтындықтарын атап өтті. Әлемдік экономиканың өзекті мәселелері талқа түсетіні жыл сайынғы бас қосуға Астанадан ауқымды делегацияның келіп қатысуы үлкен маңызға ие деді ол. Қазақстан Дүниежүзілік банктың орталық Азиядағы маңызды стратегиялық әріптесі. Банк еліңізде құны 4 миллиард долларға бағаланған жобаларды қаржыландырды. Дүниежүзілік банк Қазақстандағы ауыл шаруашылық, денсаулық сақтау саласына қатысты жобаларды жүзеге асырып жатыр. Білім берудегі жаңғыртулар, медициналық сақтандыру және салық реформалары секілді бағыттарға да қолдау білдіреміз. Біз Қазақстанның өркениет көшіне ілесіп, дамыған елдердің қатарына қосылуға деген ұмтылысын жақсы білеміз. Дүниежүзілік банк сондай-ақ халықаралық қайта құру және даму банкі мен халықаралық қаржы корпорациясы, инвестицияларға кепілдік беру агенттігі Қазақстан үкіметін жан-жақты қолдауға әзір екенін айтып өтейін.